Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Бүгін ДОТты сабақ кестесіне қоятын боламыз. Ол үшін сабақ кестесіне кіреміз. Мектеп басқару, сыныптардың кестесі. Және осы жерде кірген кезде сіздер өз сыныптарыңызды таңдап кіретін едіңіздер. Ал енді мына жерде қосымша білім беруді таңдаймыз. 8-ші сыныбындағы глобальный компетенция. Сабақ кестесі бөлек шығады. Осы жерден бейсенбі күні таңдаймыз. Барлық сынып қатысады деп сақтаймыз. Және бұл сабақ кестесін 0:05-тен болатын болса, сағат бір сабақтан емес 0:05-тен болатын болса, дәл осы кестені көшіреміз. 2-90 барлық аптасына емес, бірінші аптада қойдық, енді үшінші аптаға көшіреміз. Екінші аптада болмайды, үшінші аптаға көшірдік. Үшінші аптадағыны енді бесінші аптаға көшіреміз. Енді бесінші аптадан кейін жетінші аптада болады, сол аптаға көшіреміз. Ортадағы бір аптасында болады, бір аптасында болмайды сол кезде.